Таулы Қарабақтағы жағдай Қазақстанға да әсерін тигізді. Олай дейтініміз, отандастарымыз Еуропадан елге ұшып келе алмай жатыр. Өйткені жолаушылардың қауіпсіздігі бірінші кезекте. Осылайша қазақстандықтар Еуропаның әуежайында түнеуге мәжбүр. Неге сыртқы істер министрлігі үнсіз? Отандық әуе компанияларының рейстерінде өзгерістер бар ма? Алматылық әріптесім Арнат Дүйсеннің бейнематериалында. Кешетінде Франкфурттан Алматыны бетке алған ұшақ жарты жолдан кері айналуға тура келді. Себебі Люфтханза әуе компаниясын Қарабақтағы жағдай алаңдатып қойды. Әуе кемесінде 200-ге тарта жолаушы болған. Олардың дені қазір әуе жайда. Арасында отандастарымыз да бар. Ең сорақысы, сыртқы істер министрлігі ешқандай жауап қатпай отыр екен. Мы ночевали на скамейках и сказали, вот, ну ждите. Біз әуежайдағы орындықтарда түнеп шықтық. Күтіңдер деген ғана жауап айтып жатыр. Қазақстанның сыртқы істер министрлігіне барлық жаққа хат жазып жатырмыз. Ешкімнен мардымды жауап келген жоқ. Келесі рейс бүгін түнде екен, бірақ оған біз сиямыз ба, сиймаймыз ба, ол да белгісіз. Визамыз бір реттік, сондықтан ешқайда шыға алмай отырмыз. Мәселенің мән-жайын білу үшін бізде сыртқы істер министрлігіне хабарластық. Алайда байланысу мүмкін болмады. Ал отандық әуе компаниялары ұшу бағыттарын уақытша өзгертуге кірісті. Мәселен, Air Astana кеше 15 рейстің, бүгін 18 рейстің бағытын өзгерткен екен. Түркияға, Израильге, Мысырға және Еуропаға ұшатын және сол елдерден ұшатын рейстердің бағыты да өзгереді. Бұл қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында жасалып отырған шара. Және әуе компания осы өңірдегі жағдайды қатаң бақылап жатыр. Айта кету керек, осы айда Таулы Қарабақтан маза кетті. Ресми Баку армяндар арандатушылыққа барып жатыр деп кеше әскери операция бастады. Соңғы мәліметтер бойынша қазір ондағы қақтығыс тоқтап, енді екі ел арасында келіссөз басталмақ. Арнат Дүйсен, Данияр Мүптеке, Атамекен Бизнес арнасы.